Зеренді ауданының әкімдігінде өткен кездесу барысында вице-министр Данияр Қадыр жыл басынан бері атқарылған жұмыс қорытындылары туралы есеп берді. Жиын барысында вице-министр келер жылдан бастап жастардың жасы өсетінін атап өтті. 14-35 жасқа дейінгі жастар тіршілікті қамтамасыз етудің түрлі саласындағы адамдарды қолдауға бағытталған жеңілдетілген және мемлекеттік бағдарламаларға қатыса алады. Увеличение вот этого возрастного. Жас шегінің 35 жасқа дейін ұлғаюы бақытты отбасы немесе қазір өңірлерде жастарға арналған жалға берілетін тұрғын үй сияқты бағдарламаларға көбірек қатысуына мүмкіндік береді. Енді егер біз 14-29 жаста алсақ, онда бұл шамамен 3,7 миллион адам. Егер сіз 35 жасқа дейін алсаңыз, бұл шамамен 6 миллионға жуықтайды. 40%-ке артық. Алғашқы жұмыс орны немесе жас маман сияқты ыңғайлы мемлекеттік тұрғын үй және жұмыспен қамту бағдарламаларын пайдалана алады. Әсіресе ауыл жастарын қолдау кезінде артықшылықтар беріледі. Одан соң вице-министр жергілікті тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Қоғам белсенділері көтерген тақырыптардың ішінде отандық теледидардың сапасын арттыру жастар мәселесіне қатысты ұсыныстарын жеткізді. Волонтерлық қозғалыстарға қатысушыларға басымдық беру және жеңілдіктер қарастыру бағытында қолайлы жағдай жасалатынын атап өтті. Мы с этого года открываем. Келер жылдан бастап волонтерлік қозғалыстардың цифрлық мәліметтер базасын ашамыз. Сондай-ақ қазіргі уақытта жергілікті атқарушы органдар волонтерлерге жеңілдікпен жәрдемдесулеріне болады. Олар кәсіпкерлер емес қой, тегін жұмыс істейді. Еңбектері үшін ақы алмайды. Жергілікті әкімшілік үлкен жеңілдікпен болмаса қайтарымсыз түрде волонтерлерге қоймаларды, кеңселерді беруі мүмкін деп заңмен бекітілгелі жатырмыз. Кездесу барысында бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты тақырып қозғалды. Сонымен бірге отандық телеарналардың жұмысы да тілге тиек етілді. Мемлекеттік ақпараттардың ақпараттарды ұсынуында ашықтықты қамтамасыз ету, блогерлерді аккредитациядан өткізу мәселелері айтылды. Жалпы қазақстандық және өңірлік медианың бәсекеге қабілеттілігін арттыруға қатысты мәселе қызу талқыға түсті. У нас не только региональный, у нас өңірлік қана емес, сонымен бірге республикалық телеарнада да қордаланған мәселе жетіп артылады. Оны жоғарыдан бастап төменге дейін шешу керек. Өңірлік телеарна ешқашан назардан тыс қалған емес. Оларға қашан да қолдау болады, қаржыландыру көбейеді. Бұл жерде айта кететін бір мәселе қаралым жағы да артуы тиіс. Біз қазір бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңда журналистің мәртебесін көтеруді қарастырып жатырмыз. Өйткені олар да артықшылық болуы керек. Дәрігерлер мен мұғалімдер де бар. Неге сол артықшылықтар журналист істеде болмауы тиіс? Дәл сондай қауіпті қажет мамандық. Оның бәрін қарастырып жатырмыз. Вице-министр алдағы уақытта өңірге тағы келуге уәде берді. Өткені осы жылы жергілікті тұрғындар тарапынан айтылған арыз шағымдардың орындалу барысын өз көзімен көру. Брифингтен соң Данияр Қадыров Зеренді ауданының тұрғындарын жеке мәселелермен қабылдады. Салтанат Сәрсенбайқызы, Василий Павлий, Дархан Мажибаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.